Ақмола облысының Бурабай курорттық аймағында жергілікті тұрғындарды бопсалап келген қылмыстық топ ұсталды. Олар халықты қорқытып, мобильді банкинг арқылы несие алуға мәжбүрлеген. Ал кредит рәсімдерген соң қолма-қол ақшаны қалталарына басқан. Қылмыстық топ мүшелерін полицейлер арнайы жедел іс-шара кезінде қолға түсірді. Олардың қай уақыттан бері жұртты бопсалау арқылы пайда тапқаны белгісіз. Бір анығы, ұсталғандар әсіресе жастарға күш көрсеткен екен. Қазір 8 күдіктінің 4-еуі қамауға алынып, сотқа дейінгі тексеру басталды. Полиция департаментінің хабарлауынша, ұсталғандардың басқа да қылмыстық істерге қатысы бар. Тәртіп сақшылары бұл азаматтардың заңсыз әрекетінен зардап шеккендерді іздестіріп жатыр. Бұдан кейін келтірілген шығын көлемі есептеледі. Топтың қылмыстық іс-әрекеттерінің дәлелдемелік базасын жинау үшін ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері бірқатар арнайы жедел іс-шараларын өткізді. Соның нәтижесінде бопсалау, тонау, алаяқтық жасау және қылмыстық қақтығыстарға қатысу фактілері анықталып, ресми түрде құжатталды және қылмыстық істерге қосылды. Арнайы операция барысында полиция қызметкерлерін тінту шараларын жүргізіп, айғақ заттарды тәркіледі.